По отдельности закрыть. Ну давайте начнем с Марата. Вот спасибо. Вот это я хотел услышать. Поступило предложение голосовать в раздельности, да, открытым голосованием. Мы все это проголосовали, членов счетной комиссии избрали. Вот. Поступило очередное предложение проголосовать за кандидатуру Марата Аршабаева. Вот счетная комиссия, она должна потом просчитать, чтобы не голосовали наблюдатели, только те, которые там в списке. Вот почему счетная комиссия. Чтобы потом не было этого, да? Кто за кандидатуру избрания председателем Казахской национальной культурной автономии? Нет, могут. Национальной культурной автономии города Москвы Марата Аршабаева. Кто за? Айша, среди меня? Ладно, Держите руки. Сколько? О, ага. Не надо мне указывать. Тише. 6 человек. Папа, вы проголосовали, да? Да. 6 6 человек. Точно 6, да? 6 человек. Ну, вот. Против? Конечно. Против все. Все, кто за Турснай, против. Нет, воздержавшись? Нет, есть воздержавшись. Против кандидатуры Марата Аршабаева. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 человек против. 17. Против Марата. Воздержавшийся. Оставшиеся. Один. Ну, оставшийся всего. Воздержавшийся 33. А что так у нас получается 6 плюс 17? 8 человек воздержалось. 8 человек. За не может. У нас еще 2 бумажки. Хорошо, продолжай. Тихо. А еще один человек. Письменно проголосовал. Извините, я забыл. Здесь Не двое. Холушева, да? Да, Хамиденова. Халиденова, Глюмай. Да, Хамиденова. Проголосовала за Аршабаева. Да. 7 человек. И так. За то, Это за. Нет, это из общий, конечно, вопрос. Вот. Теперь сколько прошло? 7, 24. 9 человек воздержались. 9 человек. Вторая кандидатура на пост председателя Казахской национальной региональной культурной автономии города Москвы — это Турсунай Уразбаева. Кто за? Счетная комиссия считайте. Председателя посчитали? 22. И бумажка. И Мигаев 23. Мигаев 23. Так, и еще нет. И вот Мигаев Иса и Рустемова Аида. Ага. Баланс сходится, нет? Там воздержавшиеся могут. Там воздержавшийся. Кто против? Кто против? Нет, Вот кто здесь против такой уже же голосовал. Против кандидатуры Турсунай Уразбаева. 2 считаю. 2. Нормально как раз. Воздержались. Все демократично. Воздержавшись. Остальные воздержались. Нет. Один был. Кто воздержался? Айша. Один воздержался. Нет, остальные все воздержались. Сколько общее? Сейчас. 32. За 24. 25. 23 плюс 2, да. 23 плюс 2. 25. Асет, ты записывал? Зачитайте. Да, итоги голосования. Да. Счетная комиссия. Председатель Счетная комиссия. Кто? Я не делал. Так.
Ну, в общем, собрание за кандидатуру Аршабаева проголосовал 7 человек. За. Против 17. Воздержавших 8. За Турсунай проголосовали 25, против 2, воздержался 1. 27. 27. 27 за то. Ну все, присаживайтесь. Итак, да. Ну, на сегодняшний день по нашему собранию, да? Уважаемые господа, товарищи, сегодняшнее голосование мы учредили Казахстанскую национальную культурную автономию города Москвы, приняли устав. Извините, Сейчас должны все проголосовать за вот европейские результаты, которые мы огласили. вот Это он и говорит. Минутку. Давайте мы не будем бежать вперед лошади, да? Паровоз. Ну, вот раньше лошади были, там телеги никогда там. Открытое голосование. И третье, мы вот сегодня провели выборы председателя. Это были две кандидатуры: Марат Аршабаев, да, и Турсунай Оразбаева. Вот результаты голосования наш уважаемый председатель счетной комиссии озвучил. Я предлагаю в протоколе утвердить вот результаты голосования по Марату Аршабаеву и Турсунаю Оразбаеву. Кто за? Все за, да? Да. Вот это тоже нас запротоколировало. Теперь уже Турсунай Оразбаев. Да. Поздравляем. Да. Вам слово как избранный, вновь избранный, не вновь, а избранный председатель Казахстанской национальной культурной автономии города Москвы. Это поэтесса, как мы все говорили, да? Писательница, поэтесса, член Союза писателей, Международного союза писателей России, Турсунай Оразбаева. Слово представляет. Да. Омар Спасный, мен қазақша сөйлеймін. Бәріңіз түсінесіздер? Все понимаете казахский, да? Все. Немного? А то могу переводить. Если надо, шынымды айтсам, мен как творческий человек, потому что сентиментальный, эмоциональный, иногда мне бывает, когда вот бокс идет, да, болею за того, да, допустим, да, а когда проигрывает другой, который я не болею, мне жалко становится тот человек, который проиграл. Поэтому поймите, у меня тоже такое желание сейчас, то есть чувство. Я очень уважаю Марата, он хороший человек, отличный семьянин. Жанұясы қандай, вы все знаете, да? Семьясы қандай, өзі қандай, сондай интеллигент. Оның болғанда дұрыс болар еді, бірақ бәріңіз енді мені қалағаннан кейін мен бәріңізге басымдайды рахмет деймін. Осы Москвадағы 16 жылда қанша жұмыс атқарсам, енді соны жалғастыра беремін, қолымнан келгенше. Одан да көп нәрсе жасауға әрекет жасаймын. Себебі менің азаматтық позициям шетте жүргенде естеріңізде ме? Елші Түймебаев айтқан еді ғой. Әрбір қазақ қайда барса, сол өз орнында елші. Біз ғана емес, сіздердің әрқайсыңыз елші. Өздеріңіздің тек қана жақсы қасиетін көрсету үшін, өнерін, мәдениетін басқа жұртқа жеткізу үшін, сіздер бәріңіз адами жақсы, жаңағы нағыз патриот ретінде еңбек етулеріңіз керек, көрсетулеріңіз керек деген. Мен міне осы сөзді сондай ұнатамын, Түймебаевқа рахмет солай айтқан. Сондықтан мына бәріміз де өзіміздің қазағымыздың, халқымыздың, отанымыздың атын, оның мәдениетін басқа жұртқа жеткізу. Мына Москва сияқты үлкен мегаполиста өзімізді насихаттау, жақсы жағынан көрсету, халқымыз үшін, анау еліміз, отанымыз, Қазақстанның жақсы атын шығару үшін біздер қашанда борыштармыз. Ол менің жалған сөйлегеніміз, сіздер жақсы білесіздер. Мысалы, өз басын дайындаған қанша кештерде жалынды сөздер айтылса, ол тегіннен айтылған жоқ. Мен қана емес, баршаңыз айтып жүрмеңіздер. Ғани Мұратбаевтың 100 жылдығын атадық, 110 жылдығын атадық. Сонда қандай тамаша, бәріміз қуандық. Мәскеуде жүріп біз
халқымыздың асыл ұлдарының, ардагер азаматтарының ізін жоғалтпай, есімін жоғалтпай, соны насихаттап жүргеніміз, соның өмірін ісін жалғастырғанымыз біздер үшін үлкен мақтаныш. Тіпті бәрін қойғанда, әдеби кештер өз алдына, достық қармаған кештер өз алдына, международный праздник аталған, сондай статус алған Наурыз мерекесіне қатысып жүру, ол да біздің абыройлы міндетіміз. Мен енді Серік Тұрғынбаев екеуміз, правительство Москвы организовал оргкомитет по Наурызу. Вот мы с ним постоянно активные члены, участники. Вы все знаете, как мы работаем. Сондықтан мен ойлаймын, сенем бәріміз жұмыла кірісіп, шын ынтымақпен автономияны көркейту, оның жұмысын жандандыру, тек қана жақсы жақпен әлгі бөліп тастап емес, Құдай енді одан сақтасын. Мен ешкімге ренжімеймін, жанына молодец, сол Аршабаев үшін деп қанша еңбек еттің. Вообще автономия үшін қанша жизнь покажет, конечно. Қазақта айтады, арық сөйлеп семіз шық дейді. Құр красноречивый сөз болғаннан гөрі адам іспен көрсету керек. Мен мысалы осы уақытқа дейін бірдеңе істемесем, кім маған дауыс берер еді? Сіздер мысалы менің бір туысым болып, немесе бір біте қайнаған бала кезден достарым емес, сіздер Мәскеуде таныстық қой. Сондықтан мен не айтамын? Ниеттеріңізге рахмет, сенімдеріңізге рахмет. Қолдан келгенше автономия үшін, сіздер үшін, қазағымыз үшін тек қана жақсы жағынан көрінуге, қолынан келген еңбегімді аямауға мен дайынмын. Баршаңызға рахмет. Поздравляю. Нет, у меня большая просьба, приятно видеть, я хоть и наблюдатель, да? Приятно видеть, что наконец-то господа казахи собрались. Почему я так говорю? Я имею право, я был на всех заседаниях. Возьмите киргизов, узбеков, таджиков, их по 150-200 тысяч. У нас всего 6 тысяч казахов. Вот давайте вот это собрание будет консолидирующим. И наконец-то я увидел, что у нас, конечно, безвременно ушедший наш глубоко уважаемый Хайдар Ага и все диаспоры уважают совет старейшин, вот один из кандидатов, наш уважаемый Ага сидит. Вот вы, пожалуйста, возьмите на заметку, и чтобы мы без всяких этих сыр-боров, без всяких этих замыслов. Все. Я прошу. Много слов давайте. Давайте, у нас еще есть вопросы по протоколу, которые мы должны завершить, да? Мы все искренне поздравляем нашего депутата с избранием, нелегкой, честной. Напротив вас был тоже уважаемый кандидат, поэтому да. Теперь мы должны избрать совет. Во-первых, определиться с количеством членов Совета Казахской национальной культурной автономии. Это мы просто говорили сейчас по протоколу. В каком количестве будет Совет? Здесь уже предложение председателя тоже должно быть, потому что Совет — это непосредственно те люди, которые будут нести основную нагрузку, работать под руководством председателя. И, конечно, председатель, наверное, хотел бы видеть тех людей, которые он считает, что будут работать.